Балалар, қазақ тіл сабағымызды бастаймыз. 77-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы жұрнақ пен жалғау. 53-ші жаттығуға қараймыз. Суреттер берілген. Суреттер бойынша мәтін құрастыр. Бұл жаттығуларды жасайсың ба дейді. Міне бірінші суретте секіртпемен секіріп жатыр. Екінші суретте төрнекке тартылып жатыр. Үшінші суретте яғни құрсауымен беліне жаттығу жасап, құрсауды айналдырып жатқан қызның суретін көріп тұрмыз. Енді суреттер бойынша мәтін құрастырып көрейік. Спорт, денсаулық кепілі. Біз дене шынықтыру сабағын жақсы көреміз. Дене шынықтыру сабағында Айгүл секіртпемен секірді. Айдос турникке тартылды. Айнұр құрсаумен жаттығу жасады. Балалар, сендер де осындай жаттығуларды жасайсыңдар ма? Өз ойларыңды айтып өтіңдер. 54-ші жаттығуға қараймыз. Өлеңді мәнерлеп оқы. Ас алдында қолымды жууға ойым бөлінді. Тазалыққа мән берем, мұнтаздай қып өнімді. Бекқожа Жылқыбекұлы. Өлең не туралы балалар? Өлең тазалық туралы, яғни ас алдыңда қолымды жу дейді. Тазалыққа мән бер, әр уақытта мұнтаздай таза жүр деп жатыр. Енді тазалыққа сөзін таза, тазалық сөздерімен салыстыр. Содан соң өзің қорытынды жасап көр дейді. Яғни тазалық сөзі таза түбір, сын есім, бұл тазалық деген сөз. Және туынды сөз зат есім болып тұр. Лық деген бұл жерде бізде жұрнақ жалғанып тұр. Тазалыққа сөзін айта алайық. Тазалыққа деген, таза деген түбір сөз. Лық, жұрнаққа жалғау туынды сөз болып тұр. Барыс септігінің жалғауы жалғанып келесі сөзбен байланысып тұр. Ережемен танысып өтейік. Яғни қосымша жұрнақ және жалғау болып екіге бөлінеді. Сонда түбір сөзге жалғанатын жұрнақ, жалғау болып қосымшалар екіге бөлінеді. Сөз мағынасын өзгертетін қосымшаны жұрнақ дейміз. Және де жұрнақтың белгісін балалар біліп алайық. Мысалы, футболшы деген сөзді алатын болсақ, футбол түбірі, шы деген бұл жерде жұрнақ. Оқулық сөзінде де түбірі оқу, лық, жұрнақ. Сөзбен сөзді байланыстыратын қосымшаны жалғау дейміз. Яғни жалғаудың белгісі мұны төрт бұрышты және шаршы тәріздес. Мысалы, футболды оқуға деген сөзді алатын болсақ, футбол түбірі ды деген жалғау. Яғни футболды деген сөзбен сөзді байланыстырып тұрған қосымша. Яғни ды деген бұл жерде жалғау болып тұр. Оқуға түбір, ға деген жалғау, сөзбен сөзді байланыстырып тұр. 55-ші жаттығуға қараймыз. Мақалды көркем жаз. Өнерлі жігіт өрде озар, өнерсіз жігіт жер соғар. Жұрнақ жалғанған сөздерді тап. Яғни бұл жерде жұрнақ жалғанған сөздер өнерлі, өнерсіз, өнер түбірі лі, жұрнақ. Яғни жұрнақ сөз мағынасын өзгертетін қосымша. Өнерсіз түбірі өнер, сіз бұл жерде жұрнақ болып тұр. 56-ші жаттығуға қараймыз. Шығармашылық үзіліс. Мектепте ұзындыққа секіру мен жүгіруден жарыс өткізілмекші. Жарысқа 2-ші, 4-ші сынып оқушылары қатысады. Сыныптарыңда секіру және жүгірумен шұғылданатын балалар бар ма? Олар осы жарысқа қатыса ала ма? Сол туралы өз ойыңды білдір. Яғни балалар жазамыз, біздің сыныптың оқушылары
спортты жақсы көреді. Болат жүгіруден алдына жан салмайды. Айнұр ұзындыққа секіруден талабы бар. Менің ойымша, осы жарысқа екеуі де қатысып, жүлделі орынға ие бола алады. Осы жарысқа қатысуға екеуі де әбден лайық. Балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Сау болыңыздар.